Тона қазір не алып жатырмын? Ай, ерке қыз, не болды? Той, бетіне 5 тонна краска жаққанша лас жағуды үйренбедің ба, а? Не, не болды, не болды, не өрте? Ойбу, тоба, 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 не болды мынаған? Сен кеңкелес қой, обедке шейін ұйықтайсың. Қызымның беті күйді, газ жағам деп. Неғып жүр мынау? Ойбу, жүрші. Тағы да күйдіріп алдым. Той, Шымкентте болғанды қайтейін, қолынан боқ та келмейді осының ше. Е, не күйді? Ненің иісі шығып жатыр мына жердің бәрінде? Не мынау? Маған бермедің ба? Мен ағы түктеп берген едім ғой. Күйдіріп алдым. Ойбу, киімді күйдіріп алдың. Ой, ақ саусағым, ай, ақ саусағым, красавец. Не қылып жүрсің сен? Не қылып жүрсің осыны түктемей? Бір жерін күйдіріп алса қайтесің сен? Барма, құрт мынаны, новыйын әкел, бар. Жүрші, жүрші, үтіктеме, қойшы сен, құртсын, үтіктейді анау. Не болды? Осы созақ мен артынан келген посуданың барлығын сындырып бітетін болды ғой. Осыны бір байдай алмайды ше. Не болды, ерке қыз? Қалай сындырып алдың? Е, не болып жатыр мына жерде? Не сындырдыңдар тағы да? Не болып кетті мына? Не болып қалды? Ой, сен жуып бет посуда. Не қылып жүрсің сен посуда жумай? Қоя бер, тұршы, қызым, ой, жаным, үйреніп кетесің әлі, талай үйреніп кетесің. Сен де құр жүргенше үйретпейсің ба? Посуданы қалай жууды, қалай үтіктеуді үйретпейсің ба? Жұрттың жеңгелерін көрсең, қайын сіңілдерін жетектеп жүреді ғой осы. Бай тауып береді қайын сіңілдеріне. Үйрет давай. Ары бері жүргенше. Ерке қыз, қара, посуданы түнге қалдыруға болмайды, әйтпесе шайтан аралап кетеді. Ой, жеңше, мен ертең бар емес па, сәл өссем, бизнес вумен, блогер боламын. Сөйтемін да, ақша жақсы тауып, клининг шақырамын. Мен бұндай тірліктер істемеймін, вообще істемеймін. Бизнес вуменнің біреуі тұр ғой мына жерде посуда жуып. Болсын, құтты болсын, қызым, үйің құтты болсын. Ай, ерке қыз, байып кетіпсің ғой, иә? Білдім, мен саған сендім ғой, мықты болып Ай, ай. кетіпсің. Әй, қызым, мыналар кімдер? Клининг компаниясы ғой, үй жинауға шақырттым. Қандай клининг? Шымкенттегі номер один Diamond Service клининг компаниясы.